Сәлем балақай, бүгінгі сабағымызға қош келдің. Бүгінгі сабақта біз сенімен 63-ші беттегі 55-ші жаттығуды орындаймыз. Жаттығудың берілгенін мұқият оқып алайық. Жаңылтпашты оқып, жаттап ал. Қанеке балақай, бізде қандай жаңылтпаш берілген? Оқып көрейікші. Егер сенсең, баққа енсең, сан түрлі гүл құлпырар, әдемі өңшең. Яғни, жаңылтпашта не жайында айтылған? Дұрыс айтасың, әдемі гүлдер жайында айтылған екен. Бақшаның ішіне кірсең, ол жерде көптеген гүлдер бар дейді. Яғни қара, егер сенсең, маған сенсең, яғни маған сенім артсаң, баққа енсең, бақтың ішіне ену деген кіру деген сөз. Сан түрлі гүл құлпырар, әдемі өңшең. Өңшең деген барлығы деген сөз. Барлығы әдемі болып құлпырады дейді. Ал енді балақай, жаңылтпашты айтудың ерекшелігін білемісің? Жаңылтпаш дегеніміз біздің тіліміздің сөздерді нық, әдемі айту үшін берілген жаттығу. Яғни оны тез-тез айту қажет. Қанеке, бұл жаңылтпашты тез оқып көрейікші. Егер сенсең, баққа енсең, сан түрлі гүл құлпырар, әдемі өңшең. Мінеке, дәл осылай тез оқу керек. Қанеке, тағы да бірлеп қайталайықшы. Егер сенсең, баққа енсең, сан түрлі гүл құлпырар, әдемі өңшең. Тамаша. Енді балақай, тағы бірлет өзің оқып, қайталап жаттап ал. Сосын бірге жат қайтамыз. Тамаша. Жарайсың балақай. Енді қанеке, жат қайтып көрейікші. Егер сенсең, баққа енсең, сан түрлі гүл құлпырар, әдемі өңшең. Тамаша, жарайсың балақай. Сен де өте жақсы жаттаған екенсің. Қанеке, енді өлең жолдарын жауып қойып бірге айтып көрейікші. Жаңылтпашты жаптым. Ал енді менімен бірге айтшы. Қанеке, басайық. 1, 2, 3. Егер сенсең, баққа енсең, сан түрлі гүл құлпырар, әдемі өңшең. Қанеке, тамаша балақай. Қандай тамаша айттың? Жарайсың. Қанеке, ендеше біз жаңылтпаштың төменгі бөлігінде берілген тапсырмаларды орындауға көше берейік. Жаңылтпаштарды көбірек жаттап жүр. Ол сенің сөзі қорыңды, сенің сөздерді әдемі айтуыңды нығайтатын болады балақай. Енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Сенсең, енсең, өңшең сөздерінің мағынасын түсіндірме сөздіктен қарап біліп ал дейді. Балақай, сенсең сөзі қандай дыбыспен аяқталып тұр? Я, мұрыннан шығып тұрған дыбысымен аяқталып тұр. Сенсең, яғни біреуге сену. Яғни, егер маған сенгің келсе, оны сенсең деп айтамыз. Яғни, сену деген мағынаны білдіріп тұр. Ал енсең, яғни ол ену деген сөзден шығып тұр. Кіру, ішіне ену деген мағына. Ал өңшең сөзінде ол барлығы деген мағынаны білдіреді. Бұл жерде өңшең ақылдылар отыр. Яғни, барлық отырған адамның ақылды екендігін айтып тұр. Түсіндің бе балақай? Ал егер тағы да қосымша ақпарат алғың келсе, түсіндірме сөздіктен осы сөздердің мағынасын іздеп көр. Жақсы балақай, ендеше келесі сабақта кездескенше.